блогерлікті бопсалау құралына айналдырды бүгін мәжіліс отырысында депутат жарқынбек амантайұлы инфасығандардан халықты қорғау керек деді ол үкімет басшысының орынбасары тамара дүйсеноваға жолдаған депутаттық сауалында бизнес тренерлер мен коучтер үшін арнайы кәсіби стандарттар қажет екенін жеткізді ол блогерлікті бопсалау мен қыспақтаудың құралы ғылып, біреудің төгіп, сүрінгенін батырлыққа балап жүргендерді сынға алды мәжіліс өздерін блогермін дегендердің арасында алаяқтықпен айналысып жүргендері де аз емес деді сапасы сын көтермейтін күмәнді тауарларды саудалап жарнамалап жүргендердің қатарында шоу бизнес өкілдері бар екенін де тоқтады оның айтуынша осындай инфобизнестік жылдық айналымы елімізде 500 миллион ақш долларынан асып кетеді болжам бойынша алдағы 5 жылда 2 миллиард ақш долларына жетуі мүмкін дейді айтпақшы олар мемлекетке салық төлей ме өзі тіпті инфасығандардан мезі болған жұртшылық оларға тыйым салу мақсатында 2023 жылдың 23 қарашасында петиция да екен Өкініш қорай қараусыз қалса керек Бұлтыр мәжіліс қабырғасында онлайн платформа және онлайн жарнама туралы заң жобасы қабылданды осы заңның әлі де болса орындалуы осал болып жатқандығын көріп отырмыз